Aptan Kazakistan, aptan köş basta, gelecekki gasırga isi Kazak armanı, niyet etip Allah'ını, memleketin Kazak'tın iman yolunun, Allah'ın yolunun kurga, aptan köş basta. Amantay Kajı'nı açsanızlar, Kazakistan'ın en ülken elçilerinden biri, ne gedeseniz Kazakistan'ı bütün dünyaya tanıtıp jür bu kişi. Bunun neminesini bilinizler, kaderini bilinizler. Amantay Kajı anamday, imnanday deyip alıp kaçma sözü koyunuzlar. Париждің дүниесің астанасы дейді ғой. Соның түрік алаңында мен бір өзім көтеріп тұрмын мені. Қазағым Қазақстан дейіштап жетесін деп. Аттан Қазақстан зәнір сектар. Мені мен сөйледім. Көрдіңіз ба? Мені эфирі башты. Мені аттарың. Мені сөйерді мені. Мені французық қыздары. Мені аның қасында мені. Мені айналай. Бәр аттан Қазақстан Аллах бапайды бәкіліп тұр. Қай қазағымыз барып, Берлинде, Парижде, Гресте, Қазақтың туын ашып, қазақшылық деп, аттан Қазақстан деп, дін мұсылман деп айтып жүр, соны маған көрсетіңіздерші. Оның кейін мен де Амантай Қажыға жақсы демейін. Амантай Қажы жақсы адам. Қазағымыз үшін, Қазақстан үшін өзін жанын, қанын, малын беріп жүрген. Құрметті көрермендер, енді біз ортаға келесі қонағымызды шақырсақ, Амантайға келесі қонағымыз сізбен келіспейтін, құптамайтын шақтары бар екен. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Абылайхан Оспанов қарсы алыңыздар. Абылайхан аға, студиямызға қош келдіңіз. Ал енді бүгінгі тақырып аясындағы өз ойыңызды тарқата берсеңіз. Абылайхан Оспанов, атың шықпаса аттан да. Бір мысалмен, бір ауыз сөз күлмекке жақсы деген, әзіл сүймеген адам әділеттілікті сүймейді деген, мен бір әзіл айта кеткім келеді. Ілгерде бір шал ауылынан батыр таппай, келесі ауылға батыр деп барса, ауылдарында батыр бар ма? Десе, әлгі ауылдың батыры, мен батыр деп шіреніп шығыпты. Сонда қарағым елге жаушапты дейді, екі үш күнге елге кіріп кетейді, не істейміз десе, екі үш күн болмайды, өлгенде бір он шақты күн керек. Ана ер тоқым сынып тұр, таға да жарамай тұр, солардың бәрін жөндеу күн керек. Бүйткен батырдың атасына әлеттік, келесі ауылға барса ауылдарында батыр бар ма? Батыр бар ма? Әлгі ауылында батырының әсем дауысы бәсең шығып, ақсақал өлгенде бір апта керек қой, анау нөкерлерім жинауым керек, олар шынықтыру керек деп, бүйткен батырдың атасына әлеттік, келесі ауылға барыпты. Ауылдарына батыр бар ма? Батыр бар ма? Деп. Сөйтсе бәсең дауысы әсем шығып, келесі ауылдың батыры, мен батыр деп атып шықса, қарағым елге жау шапты дейді, екі үш күннен кейін елге кіріп келеді дейді, не істейміз десе, әлгі батыр деп, не дейді? Кекпенім қайда, шекпенім қайда, атым қайда, найзам қайда, қылышым қайда, аттан депті. Сонда барып тұрған ақсақал одан сайын арзалады, міне, батыр деп осыны айт десе, әлгі батыр атына мініп алып, қашу керек, қашу керек, қашу керек деп айтады. Сол жақ мынау бәрекелді. Амантай Қажы, мысалы, заң жүзінде болғанда адам жеке мүддесіне мен тиюге ешқандай құқым жоқ. Өйткені заңға бәріміз бағынуымыз керек. Бауыржан момышұлы айтып өткендей, тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды деп. Егер де мысалы, Амантай Қажының да тоғыз қатын аламын деп жүргенде тоғыз жыл өтті. Бірақ негізінде тоғыз аламын деген жоқ па? Жалпы тоқал аламын деген бірнеше жыл өтті, бірақ оның ешқандай дәлелін көре алмай жатырмыз. Бұл уже естіп қойған тақырыптар, онша қызық емес, бұның дәлелін ешқандай байқай алмай жатырмыз. Біріншіден, екіншіден ол енді құр айқайлап шабыла беруге болмайды. Аттан атын ілгеріде оян қазақ, ұмтыл қазақ деп айтып жатады. Мысалы, ондай мен қағидалар адамның действительно ойына, пікіріне жаңағы ой салатындай қағидалар. Ал енді бұл жерде жаңағы аттан қазақ деген өзін мен дұрыс түсінемін, бір жағынан дұрыс түсінбеймін, өйткені аттан қазақ деп жаугершілікке шапқан кезде аттан қазақ деп айтатын. Әзірге Құдайға шүкір, мен де елдің бейбітшілігін, ынтымағын тілеген азаматтың бірімін. Елімізде бейбіт өмір жалғасып жатыр. Ол аттан қайда аттанып бара жатқанын, қайда қашып бара жатқанын елдің жұртын білмеймін, өйткені біреу тойып секіреді, біреу тоңып секіреді деген, біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы деген. Мысалы, кейбір жерлер аштың өлеңге бұтқан жерлер бар. Әл ауқаты ол әйелді ойламақ түгіл. Абылайхан аға мырза, суда мына тақырыпқа орлайық. Амантай Қажы ағамыз жөнінде қандай ойлайсыз? Аңыз адам ба жалпы сіздің ойыңыз? Аңыз адам болғанда атын шықпаса жер өрте деген қазақтың мақалы бар. Атын шығарып жүрген азаматтың бірі, ол сөздің ұяты жоқ, қазақтың керемет бір мақалы бар. Жаңа көте көргенін істейді, батыр білгенін істейді деген заманымыздың батыры деп айтсақ болады. Өйткені осылай атын шығарып жүр, бірақ қай жағынан шығарып, тек аттан деген бар жасап отқан іс әрекетін бәрін өз атын шығару үшін ғана деп жасап отырсыз. Ол өз атын шығару үшін әрине бір жағынан пиар. Полигонды қол болған жапқан адам аттарымыз. Полигонды үш күн аттық тұрған адам айна. Ермақты құлатқанда Тұманбай Молдағалиев оны айтқан сөзі газетке жазды. Тұманбай Молдағалиев ағамыз.
Tamam bari mazda etinde mesela ayel bari sen özünde zor sana bolgan jede baskı bat ansama ayel seni bağındırmaya koymaydı. Mağdayınkın basın altın bolsa da bir ayelge joğardan bir oranın kötü oranın mereyimin bedelin öz kızını silağanı ol senin öz anandı mən kürmettegin deyip Tuanbay'dan özün jazgın ölen şumaqtarı var da. Men öz basın baynalayın. Men mesela şun men ata babamın salt dastırın tek jalgastırım. Bana Evropa'nın bir yerde oyun. Men onu orsdan silayım. Орыс фашистик, шавистик ойды. Мына советский шайтан ойларын айтқаның өзі күнә болады. Бұл менің жолым емес. Бұл ата-бабамын мында ғасыр бойы қалыптасқан. Біз солға жолға түспесек, жақ-жақты біле қыздарымыз қайға барады? Сейфуллин мен мына Сайнаға барама. Бұл жерде бір теңдік, мына енді жаман біледен келген бізге соны бізді қазақты салт-дәстүрін ажыратып Европаға Америка кірмекші. Мен Америкада Европада қалдым. Туғызған адамым. Америка қазір экономикасы былай, адамзаты мынандай. Абылайға қалай қосыласыз? Ешкісі бір жоқ. Мен қазір 50% еркек жоқ. Европада. Америкада 50% әйел жоқ. Олар хайуанның, бұны жақсып жазбады. Хайуанның істемегендер істейді. Хайуандар бір-біріне ұрпақ береді. Тұқым таратады. Bunlar ortaktan ketken, bu gazeteler boyu hattatkan karşısına şaptır. Kaçık bu sizin oyunuz. Biz doğrusu. Biz yerde onlara girsek, her kızın preması var, kuku var. Ey, bizim ultumuzun ana boluğa, eki boluğa, her şey gittik. Ata boluğa Allah'ın büyürüğü var. Bu bir yerde ben Allah'ın büyürüğü de aittirim. Beri geldi. Ben de öz pirmem ne yapayım? Benim kızıma sapan markum, ne kadar şılav yiyorum mümkün. 75 yaşında erkeklerin kelimeti koy. Мен таң төртік тон дейді, бәрі деді оны. Жақсы, Амантай ағай, енді бұл сіздің ойыңыз. Сіздің ойыңыз. Енді Абылайхан ағамыз қалай келсе ме екен? Бұл Алланың бұйрығы. Амантай ағай, жақсы, жақсы. Енді мен білемін осы сіз ауыздағы сөз аяқтаға жол бермейтініңізді, бірақ дегенмен ол жаңағы ойын басқа, шын басқа, әжіне басқа, шын басқа, Америка бір басқа, біздің Орта Азиямыз бір басқа. Бірақ бәрі өркениетті елге, мәдениеті дамыған елге жатады. Ол жаңағы еркегі болсын, ұрғашы болсын, болмасын, хайуаннан бөлек нәрселер істесін, бірақ өркениетті елге жатады. Біз сондай экономика жағынан, қай жағынан болса да, әр елдің жақсы қасиетін алуымыз біздің міндет. Қазақ Америкада, Францияда, Россияда қазақ ере өзінің салт-дәстүрін, тілін ділін сақтамаса, оны қазақ деген тарихи сахнаны алып баса өте оп-оңай. Мен де ол пікірге қосыла келе отырып, бар ғой, мына жаңа екінші әйел алу, ол өз ықыласыңызға байланысты. Егер де көрініп жатса, мен оған қарсылығым жоқ. Ал негізінде, мен ойымша 80-90% оған көнбейді. Қымбатты көрермендер, жүргізушілерге киім ұсынған Мега сауда орталығындағы Роди бутигі енді бағдарламамыздың жалғасы ретінде сәл кідіріп, айқын көрермендердің пікіріне назар аударса қалай болады? Әрине, кезек сауалнамада экранға назар аударайық. Амантай Қажы қажылыққа барған. Мен ол кісіні өте қатты сыйлаймын. Көп әйел алу дұрыс дейді ол. Сол туралы. Сіз сол позицияны қолдайсыз ба өзіңіз? Я білмеймін. Ойланып көрмеппін. Тарихқа үңілетін болсақ, Абайдың өзі Тоқалдан туған. Кенесары батырымыз да Тоқалдан туған. Жалпы Тоқал алғыңыз келе ме? Тоқал ма? Келет. Жағдайым болса келет Тоқал алу. Жалпы қазақтардың Тоқал алғаны мен қарсымын. Неге қарсысыз? Қарсы болатын себеп, мысалы, әр үйде 4-5 бала болады. Ал ол еркек тоқал алса, оны асырауға мүмкіндік келе ма, келмей ма? Қазақстанда демографиялық статистиканы салыстыратын болсақ, бір ер адам басына 2-3 әйелден келеді мысалға. Неменеге мысалға әрбір әйел жаны ол болашақта тұрмыс құрғысы келеді, бала туғысы келеді. Осы себептен неменеге егер де ер адам жағдайы бар болып тұрса, өзіне тағы да тоқалдыққа ере алмасқа. Қазіргі жігіттер, қазақ жігіттері мен асырай аламын дейді да, өздеріне тоқал алады да, бірақ тоқал алып бәйбішесіне немесе тоқалына екеуіне бірдей көңіл бөле алмайды да. Мен өзім тек қана бір әйел алушылыққа, бір әйел алушылық қолдаймын. Тоқал аламын десе қалай қарайсыз? Ойбай алсын, шамасы болса алсын. Оған қарсы емессіз ғой? Ойбай жоқ, қарсы емеспін жаным. Неге қарсы боламын? Не үшін қарсы боламын? Қызғанбайсыз ба? Ой жоқ да балам, қайдан сұрайсың ғой жаным.